Ассалаумағалейкум, достар. Біз бүгін Майнкрафт ойнаймыз. Бұл біздің выживаниеміз. Біз немене бағана осы үйді салып біткенде қайтадан Бірақ удар етіп қалды. Удар етіп алдық. Сол үшін біз қайтадан осыны жалғастыру үшін өзіміз қайтадан бастадық та, осы жерді үй жасап едік, біз YouTube түсіре алмай қалдық. Сол үшін кешіріңіздер. Лайк басып, комментарияға жазуды ұмытпаңыздар. Подписаться деген кнопканы басып қойыңыздар. Болды ма? Иә. Енді, ал енді, достар, бүгін бізде қонақта Самғат, танысып қойыңыздар. Сәлем, достар. Енді Салауат жоқ. Енді Самғат тиісті. Енді алдын ала біз осы істеп алдық. Бірақ видеоға түсіргенбіз. Айтшы. Иә. Е, ұйықтаймын. Е, бері қасыма ұйықтасай мына жерге. Төсек жоқ қой бізде. Төсексіз үй. Блин, творческийға қоймашы дедім ғой мен саған. Жарайды. Творческийға қоюға болмайды ғой. Жарайды. Біз Чисто. Бұл жерде қайтадан таң атты деп істей саласың. Ха, Күте тұр. Біз бүйтіп немене таң аспанға қарайсың. атты ма? Күте тұр. Таң атты ма? Жоқ. Өтірік жаңбырды да өшірген. Ха, Қайтадан ана қосасың, иә. Қосып тұрғансыз. А, досым, тұр. А, ой, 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 ой. Ай, Киркамен басынан бір қойдым ғой. Ұйықтап киркамен. жатқанда сенде бір. Киркамен басынан бір қойдым ғой мен сені. Киркамен. Сенде өшіріп демедім, олар немене таң атқызып қойғанымызды білді ғой. Біреу есін не болыпты? Естіп тұр ғой. О, е, выживать етеміз, бергері. Берген мынандай шөп шалаңдарды ал. Сонда одан неме береді? Немене? О, менде бесеу. Сенде неме мотыга жинаш, мотыга салып келші. Судың ішіне жүзіп жүремін. Неге? Біз выживание ойнаймыз ғой. Қойшы, жарайды. Мен зомби жаңағы едіңдер ғой. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Сол керек өзі. Мен огород жасап қойдым. Мотыгамен. Ей, ағашты мына жерге отырғызып. Берші, менде тамақ жоқ. Кел маған, жаса мынаны. Е, білесің бе, ана огородтан не шығаратынын? Шөп шалып. Пшена шығады. Ой, ой, пшеница шығады. Шөп шалымдар алдымен. Пшена деп. Пшеница шығады. Сол пшеницадан нан жасайсың, білесің бе? Нан әттесе немене огород керек жоқ қой маған. Маған шөп шалымнан алған заттар жоқ қой. Жоқ, өзі сөйтіп-сөйтіп шығады ғой. Менен уже екеуі шықты. Шықты ма? Шығады. Өзімде екі ақ медик. Е, бергел огородқа екі. Маған тыста. Сенде мотыга жоқ қой. Бергеше. Бердің бе маған? Иә, бердім. Лақтырдым. Қайдағы? Үшеу ғана жинапсың ғой. Ой, біреу ғана жинапсың ғой. Қалақай. Бізге немене оның жүнінен үй жасаймыз. Ы? Үй? Пауф, тиісіп жатыр, көмектес. Өлтіріп тастағансың ғой, ебайт. Соған қуанасың. Мына жүзін өйткені немене екеу ақ ойлашы. О, беше. Беше. Мына біреу ақ қой өзі. Ана жерден лақтыр. О, Қарным ашып тұр. Бері кел. Жоқ, Мен өзім неме қой өлтіргем, соның немене етін жеймін. А, иә, мен пісірейін. Мен аңға шығып көрейін. Жарайды. Сен үйде отыра тұр. Бірақ сен видеоға түсе алмайсың да. Мына уроны қанша екен осы? 5 урон дейді. Бұл түсірмей ақ қояйықшы видео. Неге? Бұл мен видео түсіргеннен жалықтым. Ойнаймыз ба жай? Достар, ана істейміз, мына істейміз.